Ассалаумағалейкум, құрметті боксер қауым. Кешегі соңғы шығарылымда қазан айында өтетін ең үздік 5 жекпе-жекке байланысты талқылама жасаған болатынбыз. Аталған 5 жекпе-жектің екеуі бүгін түнде өтіп кетті. Ли Вуд пен Джош Уоррингтон, Рамирес пен Джо Смит арасындағы кездесулерге байланысты аздаған обзор жасайық. Ұлыбританияның Шеффилд қаласындағы бокс кешінің басты кездесуінде WBA тұжырымы бойынша әлем чемпионы 57 келі салмақ дәрежесінің көшбасшысы Ли Вуд өзінің отандасы әлемнің экс-чемпионы Джош Уоррингтонмен жекпе-жек өткізген болатын. Ұлыбританияда бұл жекпе-жекке қатысты интрига өте жоғарғы деңгейде болды. Басында Уоррингтонның қысымына Вудта үлкен қиындықтар пайда бола бастаған болатын. Себебі бұл боксшылар стиль жағынан да бір-біріне өте ыңғайсыз боксшылар болып табылады. Сөздің қысқасы, барлық раундтарда жеңіліп келе жатқан Ли Вуд 7-ші раундта кездесудің нәтижесін мүлде өзгерте алды. Алғашында ауыр нокдаун деп ойлаған болатынмын, бірақ бұл ауыр нокдаунның соңы нокаутқа жалғасты. Осылайша 7-ші раундта Ли Вуд өзінің чемпиондық атағын сақтап, кезекті әдемі жеңістерінің біріне қол жеткізді. Ал бұл салмақта да қазақстандық кәсіпқой боксшылар болашақтарынан үлкен үміт күттіреді. Атап өтетін болсақ, Евгений Павлов бүгінгі күнде WBA рейтингі бойынша жоғарғы позицияларының иегері. Одан бөлек жас талантты боксшы, жеңіліс дәмін татып көрмеген 11 жекпе-жектің барлығында жеңіске жеткен Медет Айдосты да мықты проспекттер қатарына кіргізсек болады. Енді ары қарай Лас-Вегастағы бокс кешіне көшетін болсақ, Golden Boy промоутерлік компаниясы мен DAZN бірлесе жасаған бұл бокс кештің басты кездесуінде әлемнің бұрынғы экс-чемпиондары мексикалық Джилберто Рамирес пен америкалық Джо Смит кішісінің арасындағы кездесу. Тағы бір айта кететіні, бұл кездесудің коу-мейн ивентінде өзбекстандық Олимпиада және әлем чемпионаттарының күміс жүлдегері Бектемир Меликузиев өзінің кәсіпқой бокстағы 14-ші жекпе-жегін өткізген болатын. Оның қарсыласы америкалық Алантес Фокс есімді боксшы атанған болатын. Ол жекпе-жек алғашқы раундта Меликузиев қарсыласын таңғалдыра білді. Ал 10 раундқа жоспарланған бұл жекпе-жек 4-ші раундта шаршалаңдағы реферидің жекпе-жек барысына араласуына байланысты жеңіс техникалық нокаутпен Бектемир Меликузиевке берілген болатын. Ендеше кештің басты кездесуіне тоқталатын болсақ, қос боксшы 79 келіден жаңа салмақ дәрежесінде өнер көрсетуге шешім қабылдаған екен. Қос боксшының командаларының келісуі бойынша жекпе-жек 86 келі 700 грамм салмақ дәрежесінде өтті. Яғни бұлардың рейтингі енді крузервейт салмағында жазылатын болады. Қос боксшылар арасында кәдімгідей үлкен төбелес болды десем де болады. Төрешілер бір ауыздан 99-91 есебімен жеңісті фаворит, яғни Джилберто Рамирестің пайдасына берген болатын. Бірақ мен өзімнің жеке басым бұл нәтижемен келісе алмаймын. Себебі мен үшін бұл кездесу максималды түрде жақын жекпе-жек болды. Бұл жекпе-жекте жеңіске жеткен Рамирес 90 келі 700 грамм, яғни крузервейт салмағындағы WBA чемпионы атағына таласуға мүмкіндік алды. Яғни элиминаторлы жекпе-жекте жеңіске жеткен болатын. Мінеке достар, осы жекпе-жектерге байланысты сіздер де өз пікірлеріңізбен төменге бөлісіп кетіңіздер. Қазақ бокс жасасын, баршаңызға сәттілік.